церемонию взвешивания. Первая пара. Бірінші жұпта ертең шығатын жауынгерлер шығарамыз. Көкбұрыш. Өзбекстанның келген жауынгер Ибрагим Шайманов. Ал енді сахнаға оның қарсыласын шығарамыз. Қазақ елінің батыры. Павлодардан келген жауынгер Ринат Махмутов. Қадірменді достар, алдарыңызда 61 келі салмақ дәрежесіндегі бірінші жұпта шығатын жауынгерлер. Сәттілік тілейміз. Ал енді ертеңгі 68-ші Алаш Прайд турнирінің октагонға шығатын жауынгерлер шығарамыз. Қырғыз елінен келген жауынгер Алатауский Орел Ұлықбек Жамшыт Улы. Және де сахнаға оның қарсыласын шақырамыз. Қазақ елінің батыры Аягөзден келген жауынгер Ердияз Тұрарғазин. Face, бет-бет, дуэль взглядов. Естелікке сурет, және де сәттілік тілейміз. Удачи и красивого боя. Рахмет. Ал енді ертеңгі турнирде октагонға шығатын үшінші жұптағы жауынгерлер шақырамыз. Қырғыз елінен келген сарбаз Али Сануев. Ал енді оның қарсыласы Тарас қаласындағы гладиатор клубының өкілі қазақ батыры Исабек Бекзат. Ол 61 келі салмақ дәрежесі. Face to face. Это весовая категория до 61 килограмма. The weight category 61 килограмм. Ал енді октагонға 4-ші жұпта шығатын жауынгерлер шақырамыз. Көкбұрыш. Қырғыз елі Бишкек. Алхан Пача. Багабам. Ал енді оның қарсыласы қазақ елінің батыры Семейден келген Орынжан Нұрсилаев. Орынжан әлі жолда екен, фото на память. Естеріңізге сала кетейік, бұл 77 келі салмақ дәрежесі. Ал енді ертеңгі октагонда 5-ші жұпта шығатын жауынгерлер шығарамыз. А теперь приглашаем бойцов, которые выступят в пятой паре. Көкбұрыш, Өзбекстан, Бухара, Мироншох, Джафаров.
74 kilo salmak derecesi. Это весовая категория до 84 килограммов. И у них категории 84 килограмм. Ал енді қарсыласын шақырамыз. Қазақ елі, батыры, Алматының қыраны, Ахмуллаев Русалим. Face to face, дуэль взгляда. Ал енді 61 келі салмақ дәрежесі. The weight category is 861 kilogram. Весовая категория до 61 килограмма. Алтыншы жүкті жұғатын жауынгерлер шығамыз. Көкбұрыш, Қырғызстан, Бишкек, Курцкий орел, Руслан Амуев. Ал енді оны қарсыласын шығамыз. Қазақстан, Талғар, Нұрлан Тайги. Face to face, бет-бет, дуэль взгляда, дуэль характера. Ертең, ертең, жігіттер, завтра, все будет завтра. Энергосберегающий режим, ертең. Ал енді жетінші жұптаға шығатын жауынгерлер. Жетпіс келі салмақ дәрежесі. Седьмая пара. Весовая категория до 70 килограммов. Көкбұрышқа Қырғызстан. Бишкек. Сымко. Сануев. Ал енді оның қарсыласын шығарамыз. Қазақ елінің батыры. Алматының Барыса Саладин Сабиров. Face to face. Бет-бет. Дуэль взглядов. Фото на память. Тигры. Ал енді ертең октагонға 68-ші нөмірлі турнир. Алаш Прайдтың турнирінде октагонға шығатын жонгерлер шығарамыз. Бұл 70 келі салмақ дәрежесі. Көкбұрышқа Өзбекстан. Ташкенттен келген жауынгер Шахрам Юлдашев. Енді оның қарсыласын шақырамыз. Қазақ елінің батыры. Тараздан келген Арлан Давлатбек Абдукахаров. To face. Это бед. Дуэль взглядов. Противостояние характера и духа. Фото на память. Ал енді 60 келі салмақ дәрежесі. 9-ші жұпта. Ертең октагонға шығатын жауынгерлер шығарамыз. 9-я пара. Көкбұрышқа Чечен Республикасынан келген жауынгер Бислан Гудермескелев Яхиевті шақырамыз. Ал енді оның қарсыласын шақырамыз. Ертең қызыл бұрышта шығатын
Kazak yerinin batırı, Almatının barısı, Abzal Seyit Japarov. Face to face, get to this. Duel skladov, bitva charakterov. Ertem jigitler, zavtra, zavtra budet bitva. Al endi ertengi turnirde 10-nchi parada, yagni basti jekpe-jekte oktagonga chiqatin jongerler chaqiramiz. Bul 77 kilo salmaq darajasi. Көкбұрыш, Өзбекстан, Андижаннан келген жауынгер, Бобур Абдулазимов шақырамыз. Ал енді қарсыласын шақырамыз, естеріңізге сала кетейін. Бұл ертеңгі турнирдің басты жекпе-жегі 77 келі салмақ дәрежесі. Ертең октагонның қызыл бұрышында шығатын Қазақстан Алматының қыраны Жандос Исабаевты шақырамыз. Бет-бет, face to face. Дуэль взглядов. Эстеринзе сайдын бұл ертен басты жекпе-жек. Батырларымызда қолдауымыз таусылмасын. Баласының батырлығы ханмен бойы жадылған. Ертең жігіттер, ертең, ертең. Естелікке сөйлеп. Бұл Алаш Прайд 68 селекші Алматы. Мұрат аға, енді осындай үлкен жарыс болайын деп атыр Алматыда. 5 мемлекеттен спортшылар келді. Өзіңіз қалай ойлайсыз, шайқастар қалай болады екен? Бүгінгі карта, Данияр ағамыз өз карта жақсы қояды ғой. Қазақстанда қанша батырларды, қаншама жастарды шығарып, үлкен мүмкіндіктер беріп, қазір жастар UFC-де жүр. 68 Алаш Прайд турнирimiz бұйырса ертең болады 8-іне. Ана Бабур мен Жандос Исаев екеуі главный бой солар болады. Өзіміздің жерлесімізден Мақсат Есболаттан шықты жақында. Мақсат Есболаттан жеңіп қалды 2-ші раундта. Енді бұйырса көреміз, главный бой, зрелищий бой осы екеуінің ойнап тұр. Сосын өзіміздің Түркістанда ініміз Бекзат Али деген қырғыз азаматымен шығады, мықты батыр жігітпен. Жігіттер 5 травма, 5 нечего, құда қаласа жақсы өтсін енді бұйырса. Жанкүйерлер енді күтіп жатыр, Түркістанда Шымкентте жарыстар бола ма деп қанша сұрақ қойып жатыр. Енді өзіңіз туралы айтып берсеңіз. Түркістанда октябрьдің 19-ына беруіміз керек бұйырса. Енді бұл жарыс беру деген оңай нәрсе емес. 4 жарыс бердік. Данияр ағамыз қолдап жүр, бауырларымыз бар сол жақта, шамал көмек беріп жүрген. Үлкен қаржыны талап етеді. Енді жастарға мүмкіндік беріп жатырмыз. Мына спортпен дендеріне саулығы, айтып өздеріне пайдалы нәрселермен іспен айналыссын деп. Октябрьдің 19-ына белгілеп отырмыз. Октябрьдің 8-іне осы шамалғанда болады үлкен турнир, гран-при болады. Бағдос Олжабай мен Әділ қырғыз азамат шығады гран-приге. Сосын 57-де сол жерде сарапқа салынады, кім шығатын, қалай болатын. А Түркістанда береміз бұйырса. Ол кезде ақылдасамыз енді, қалай болатын, не болатын. Енді Мұрат аға, өзіңіздің ойыңызды айтып берсеңіз, ММА қазір елімізде қалай дамытып? Бізде ММА жақсы дамып жатыр. Конкуренттер бір-біріне жақсы болып жатыр, олардың болғаны дұрыс. Бір-біріне қарсы жұмыс істейді, жақсы өзінің батырларын шығарғысы келеді, өзінің промоутер батырларын шығарғысы келеді қазақтың. Енді бәрі бөтен ешкім жоқ қой. Бұл жерде конкурент MMA-дің дамығаны бөтен мемлекетке қарағанда, біз шет мемлекеттерге қарағанда шамалы төмендеу бізде. Өйткені
өзіміздің батырларымыз, жастарымыз сол Америкаға барады, Дагестанға барады, Россияға барады, тәжірибе жинай керек, жақсы істер алмасу керек деген сияқты ғой. Хокланд делает нас ближе. Рахмет, іске сат. Жақсы шай. Қасты ішкеміз. Болды, болды.